Ақмол облысында науқас сәби қайықтың көмегімен ауруханаға жеткізілді. Оқиға Барынгөл ауылында болған. Қарғын су кесірінен елді мекеннің жолын су шайып, көлік қатынасы үзіледі. Салдарынан науқастанып қалған бір жастағы бала дәрігердің көмегіне жүгіне алмады. Абырой болғанда құтқарушылар дереу қайыққа отырып, сәбиді қауіпсіз жерге алып шыққан. Олар бірінші Далабай ауылына барып, кейін баланы сол жерден аудандық ауруханаға жөнелткен. Айта кетейік, құтқарушылар қатынасы үзілген ауылдарға дәрі-дәрмек пен азық-түлік тасымалдап жатыр.